Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев саммит аясында Гвинея Республикасының президенті Альфа Кондемен де кездесті. Әңгіме барысында мемлекет басшысы Ислам ынтымақтастық ұйымының ғылым және технология жөніндегі саммиті күллі ислам әлемі үшін маңызды екенін атап өтті. Гвинея Республикасының президенті Ислам ынтымақтастық ұйымының саммитіне қатысуға шақырған үшін Нұрсұлтан Назарбаевқа ризашылығын білдіріп, екіжақты байланыстарды нығайтуға ниетті екенін айтты. Спасибо вам за приезд на эту конференцию, считаю очень важную для исламского мира. Как дела в вашей стране? Ça commence à aller parce que nous avons fini. Біз қазір даму бағдарламасының бірінші сатысы бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Бұдан кейін екінші сатысына көшеміз. Ислам ынтымақтастығы ұйымының саммитіне қатысуға шақырғаныңыз үшін ризашылығымды білдіремін. Бұдан әрі екіжақты байланыстарды нығайтуға мүдделіміз. Президент Нұрсұлтан Назарбаев Ислам ынтымақтастығы ұйымының ғылым және технологиялар жөніндегі саммит аясында Гвинея Бисау президенті Жозе Мариу Вазбен кездесті. Әріптесінен кейін сөз алған елбасы, Қазақстанға алғаш рет келіп отырсыз. Сапарыңызға әрі саммит жұмысына қатысқаныңызға зор ризашылық білдіремін. Жозе Мариу өз кезегінде мұндай іс-шаралардың негізгі мақсаты ислам әлеміндегі мәселелерді шешу деп түсінемін. Саммит жұмысына қатысу мүмкіндігін берген сізге деген ықыласым ерекше деді.